бізде оқшауландық, бірақ бұл жұмысқа кедергі емес. Ең үздік озық және тиімді технологиялармен таныстығымызды жалғастырамыз. Бұл Хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, сіздермен бірге мен Жамбыл Зинолла. Бүгін дәрігерлерге көмектесіп, коронавирусты жұқтырмас үшін ара қашықтықты сақтаймыз. Білезік ара қашықтықты анықтайды. Бельгияның Ромбит компаниясының өкілдері порт қызметкерлеріне арналған құрылғы жасады. Ол адамдардың бір-біріне жақындап кетпеуін қадағалайды. Фирманың білезіктері адамдар арасындағы ара қашықтықты анықтауға арналған. Ромбит өкілдері ақылды білезікті Антверпен портының қызметкерлеріне береді. Ол орташа есеппен 60 мың адам. Өте қарапайым құрылғы. Адамдар біріне-бірі жақындап кеткен уақытта діріл арқылы белгі береді. Оны сезген адам бар болғаны бір қадам кейін шегінуі тиіс. Арнайы бағдарлама жазылды және дайын тұр. Ромбит компаниясының өкілдері порт қызметкерлерімен бұрыннан жұмыс істеп келеді. Олар адамның өміріне қауіп төнген кезде ескерту беретін білезік жеткізгені бар. Мысалы, адамдардың бірі суға құлап кетсе, дабыл іске қосылады. Енді сол білезікке жаңа бағдарлама орнатылса, ол адамдар арасындағы қашықтықты өлшейді. Болашақта бір-бірімен қарым-қатынаста болған адамдардың тізімін жасайтын жаңа функция іске қосылар деген үміт бар. Біз ақпаратпен қолданушының қауіпсіздігіне кепіл боламыз. Білезіктер тек өзара байланысады. Құрылғының интернет, бұлтты қызмет немесе сервермен ешқандай байланысы жоқ. Ромбит компаниясы өкілдерінің айтуынша 99 елдегі 500 компаниядан тапсырыс түскен. Енді сұранысты өтеу үшін олар да өндіріс көлемін арттыруға ниетті. Роботтандырылған иттер көмекке келді. Таиландта дәрігерлер керек жарақты жеткізіп беретін жүк тасымалдаушы құлтемір жалдағанын айтқан едік. Енді міне осы сияқты міндеттерді өз мойнына алатын роботтандырылған ит жасалды. Оны Спот деп атапты. Boston Dynamics роботты техника компаниясының өнімі. Спот Массачусетс штатындағы екі емханада қызмет атқарады. Айпы және екі жақты радио байланыс арқылы медицина қызметкерлері науқаспен бейне байланысқа шығалады. Дәрігерлер спотты қашықтан басқарады. Бөлімшелер арасымен жүріп, COVID-19-ды жұқтыру мүмкін адамдарға қашықтан қызмет көрсетуге жарап тұр. Роботтандырылған ит бұрыннан бар еді, тек бір жарым ай бұрын Boston Dynamics денсаулық сақтау саласының өкілдеріне өздері шығып көмектерін ұсынған. Дәрігерге ауру жұқтырмайтын осындай көмекшілер қажет екені белгілі. Сөйтіп спот біраз жетілдіріліп, емханаға түскен адамдарға қызмет көрсете бастады. Қазір бір құлтемір 5 адамның жұмысын атқарады. Эпидемияға қарсы тұру үшін ғарыштық технология қолданылады. Ақштың денсаулық сақтау саласына салмақ түсіп, өкпені жасанды желдету аппараттарының тапшылығы байқалады. Осыны ескерген НАСА өкілдері көмек қолын созды. Олар COVID-19 науқастарын емдеуде қолданылатын өкпені жасанды желдету аппаратын 37 күннің ішінде жасап шығарғандарын айтады. Жаңа құрылғыны Vital деп атапты. Енді аппарат FDA ұлттық ұйымының тексеру және мақұлдануынан өту керек. Одан бұрын НАСА-ның зертхана директоры Майкл Уоткинс айтқандай, олар ғарыштық аппараттар жасайды. Медициналық құрал шығарудағы бұл алғашқы тәжірибе. Бірақ біздің артықшылығымыз сол, кез келген өнімді тез жасап, оны іс жүзінде тұңғылықты тексереміз деді. Осыған дейін Илон Маск өкпені жасанды желдету аппаратын ұсынғаны бар. Ол жер жүзіне жар салып, Америка емханаларына осындай 1000 аппарат таратып беремін деп еді. Бірақ бұл қорылды басатын құралдың сәл өзгертілген моделі болып шықты. НАСА өкілдері мәлімдегенде, виталды науқастарды емдеуде қолдануға болғанымен, ол өкпені жасанды желдету аппаратын толық алмастыра алмайды. Және айтуларынша, виталды 3-4 ай ғана қолдану керек. Және ол тек коронавируске шалдыққан науқастарға арналған. Әзірге қолданысқа енетін күні белгісіз, өйткені іс жүзінде тексеріліп, мақұлдаудан өткен жоқ. Әзірге осы, бұл Хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.